Жаңа қойған сұрағым сол отбасы жайлы, толық отбасынан шыққаным дегенді естідім, бірақ ары қарай бауырларыңыз жайлы айта кетсеңіз. Мөлдір. Мен жалғыз тер сестрам ғана бар. Содан кейінгі екінші тұңғыш қызымын. Сіздің, мысалы, 22 жаста соға дейін арақатынас болған шығар, арақатынас болса қандай тұрмыста болып едіңіз? Бұрын соң тұрмыста болғанмын. Балаңыз? Бір қызым бар. Бір қызыңыз бар. Ол арақатынас қашан тоқтады? Ол арақатынас осыдан 3 жыл бұрын тоқтады. Қазір ол әкесі қызымен араласпайды, е? Араласпайды. Араласпайды. Одан кейін наяқта жұмыс жасаймын дедіңіз. Не жұмыс жасайсыз? Салонда жұмыс жасаймын. Көлік сататын жерде. Мен негіз Балауса ханым бүгін ғана историямен үмітке шақырған болатын. Өз іздеп келіп отыр екен. Соған қуанып отырғаным ғой. Одан кейін бір сұрақ қоя салайын деймін. Ас үйге қалайсыз? Естімей қалдыңыз ба? Естімей қалдым. Ас үйге деп. Ас үйге қалайсыз дейсіз ба? Ас үйге жақсымын. Қолдан қамыр жай алам. Сиыр сау алам. Еркек адам асқазанмен жақсы көреді дейді ғой. Бұл нәрсені біліп алған дұрыс. Кез келген тамағыңызды істеп бере аламын. Балауса ханым, сұрақ қойсам. Иә. Ғалымжан. Саламатсыз, қош келдіңіз. Диастың бір алдында бір несі бар еді, талабы ажырасқандарды қабылдамаймын дегенді. Сол дұрыстап айта кетсең, Диас? Басында келген кезде айтқан болатын, Балауса ханым ажырасқандарды мейлінше деп айтқан. Бірақ та енді әрине шымылдықты ашып, танысып көрген дұрыс қой. Алдында да мысалы Несібелі мен Елдар қосылып отыр ғой, 3 баласымен алып отыр. Екеуі бақытты. Сол кезде менде ойланып қалғаным бар. Мүмкін бақыт ол ажыраспағанға қарамайтын шығар деген сияқты. Жақсы. Нұржан. Қалайсыздар? Жақсы, оқталып қайта-қайта бір нәрсе айтайын деп отырсыз ғой, содан. Қарап отырмын да, әдемі қыз екен. Күшті болып отыр да. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Сұрақ жоқ пока. Тек қарап отырмын қазір. Жоқ па сізде? Сізде сұрақ болмай қалды деп ойлап отырмын. Кім? Аделя? Қош келдіңіз, Мөлдір. Қош көрдік. Енді мен білуімше, Диасқа муза қыз керекті, ашалатын, шабытын оята алатын, қашаннан бері өзіне үміткер шақырып айтып отыр да, менің бір музам келсе екен дегендей. Бұл кісінің алдыңғы үміткері өзімен бірдей болатын, яғни өлең шығарып деген екеуі атысып отыратын осы жерде. Ол керемет көріністі көрген болатынбыз. Енді сіз музасы бола аласыз ба? Бұл жігітке негізі қызық қыз керек. Сол үшін музасы болу үшін келіп тұрмын осы. Диас қабылдап. Өнерге жақындығыңыз бар ма? Өнерге жақындығым бар. 3 жыл биге қатысқам. О, керемет. Балауса. Айжан. Балауса ханым, осы жерде айта кетейінші, Мөлдір ханым қош келдіңіз деген келіп отыр. Жерлесім екенсіз, пысық қызсыз, бірақ осы жерде түсінбей отырмын да, Балауса ханым. Неге жап-жас қыздар келіп жатыр, бірақ балдар бар. Ол қалай, мен түсінбей жатырмын. Диас әлі үйленбеген жігіт. Үйленбеген жігітке неге балдар бар қыздар осы ортаға келіп бүкіл әлемге өздерінің үміттерін осылай ақталуға келіп отыр. Не күтеді қыздар? Айжан, мен Мөлдір ханымға сұрақ қойып отырмын. Сіз енді бүкіл ғаламда болып жатқан бәріне жауап бере алмайсыз. Сол үшін әркімнің өзінің личный пространствосы бар. Үйленбеген жігіт, үйленбеген қызды алу керек деген нәрсе жоқ. Әркім өзінің қабылдаған, өзінің ұнатқан адамын алады. Жоқ, Балауса ханым 23-темін дейді да, бірақ уже баласы бар. 22. Неге асығасыз? Неге ертең асығастарда уже ажырастыңыз бірлет. Ол басқа тию керек, балаңызға қарау керек сияқты, мына жерге байыз дегенше деп ойлаймын. Балауса ханым, қатты айтудың қажеті жоқ сияқты. Мөлдір? Мен жауап беріп кетсем бола ма? Жалпы маған қойылып жатқан пікір ғой енді. Әркім өзінің былайынша, мен балама қарап жатқан адам бар. Өзімнің мамам қарап жатыр. Барлығын жағдайын жасап отырмын. Енді оған да әке керек дегендей, маған да арқа сүйейтін ер азамат керек дегендей. Әркімнің өзінің ой санасы білет деп ойлаймын. Ешкім үйленгеннен кейін ажырасам деп ойланбайды. Так что мен либо бақытты болғым келгені үшін мен өзімнің ер азаматыма келіп отырмын. Балауса ханым. Салтанат.
Балауса ханым, мен осы жерде айтып кеткім келіп отыр да, негізі көп жас қыздарға эфир басталғаннан бері айтамын да, неге сендер тұрмыс құруға соншалықты асығасыңдар? Үміткер ханым, мен сізге де айтып отырмын, негізі бір балаңыз Қыздар, жігіттер, өзге қыздар, жігіттер, тыныштық сақтайық. Мүмкін сол уақытты басқа бір деңгейге жұмсауға болатын еді ғой. Мүмкін балаңызды андай, қалай айтсам екен, развитияға өсіруге, мүмкін басқа шет мемлекетті көруге деген сияқты түрлі нәрселер көп қой өмірде деген ғой. Менің қызым қазіргі таңда садикке барып жатыр, және де өзінің айналысып жатқан нәрселері бар, биге де қатысып жатыр. Ол да ертең бір үйдің келіні болып атанады. Сол үшін де мен өзімнің көп ұзамай, мысалға енді мен әлі де ер азаматыммен бірге тұрып, бірге семья болып, үйленіп, соның келіншегі болып жүргім келеді. Жастайдан үйленгенім сол үшін. Бақытым келген үшін. Мен өйтіп жасымды карьераға бәріне құрып, өзімді кәрі болып қалғым келмейді. Жоқ, сода әке деп келіп отырсыз ғой, сіз тұрмыс құруға емес, әке емес. Диас ондайға дайын емес, ол өзі бала әлі, әкеге дайын емес ол. Сіз сөйтіп айтып кеттіңіз ғой бағана Мөлдір ханым. Мен ер азаматымды іздеп келіп отырмын деп айттым. Әке үшін емес. Мөлдір деппін ғой, Айжан, әке де болған жақсы, өзіме арқа сүйейтін жар болған жақсы. Мен ертерек тұрмыс құрып, керісінше әрі қарай бірге барлығына жеткенді қалаймын дейді. Мен тек мансап қуғым келмейді дейді. Ринат. Саламатсыз ба, Мөлдір ханым, қош келдіңіз. Саламатсыз. Андай ғой, Балауса ханым, мен Мөлдір ханымнан сұрақ кетейін ханым, мен Мөлдір ханым, өзің бір шығып ажырасып келдің, бір қызың бар. Қазір жасың небары 22-де. Негізі қарап отырсаң, кім Мөлдір, сен негізі бай жүзуге әлі саған ерте сияқты. Қызыңның небары 3 жаста. Сен қандай адамға келіп отырсың? Ол өмірі үйленбеген адам әлі. Просто күйеуге қай жасынан шықтың, соны біліп жіберейінші. Ол сіздің ары қарай шаруаңыз емес. Жоқ, мен сізден сұрап тұрмын, күйеуге қай жасында шықтыңыз? Енді есептесеңізші. Менің қызым. Мен қалай есептейін енді сенім? Шамалы ойлап. Бір ай тұрып ажырасып кеткенше қаяқтан білемін оны. Ринат. Жоқ, есептеп алыңыз өзіңіз. Жоқ, Балауса ханым. 3 жыл болды айырылысқаныма. Балауса ханым, мен түсінбей отырмын Мөлдір ханымды. Сен бірінші қызыңды жеткізіп алмайсың ба, содан кейін барып іздесең де асықпай іздесең де болады ғой саған негізі. Кім қай кезде Өтініш, сабырмен бір-бірімізді тыңдап сөйлесек. Мен 18 жасардағы қыз емеспін ғой. Естілмей жатыр ма сіздерге? Жігіттер, қыздар. Өтініш, микрофоны барлар ғана, сөз берілгенде ғана сөйлесеңіздер. Ринат, сұрағыңыздың мағынасы неде, не үшін сұрап отырсыз? Балауса ханым, мен просто айттым да. Мақсатыңыз не? Нені білгіңіз келіп тұр? Просто жас қыз ғой деймін да әлі. Жас қой. Просто қызын жеткізіп алсын, содан кейін бір күйеуге іздесе де аяққа тұрып алғаннан кейін. Аяққа тұру керек қой деп жатсыз ба? Әлде сіз қашан тұрмысқа шыққан? 18 жасыңызда ма, қай уақытта тұрмысқа шықтың, соны білген Балауса ханым. Ол информацияны айтқым келмейді. Қай уақытта тұрмысқа шыққанымда. Балауса ханым, жақсы. Аяулым. Түсінбеймін да, сіздер не шаруаларыңыз бар деймін да, қанша жаста тұрмысқа шықты, қанша жаста бала туды деген сияқты. Ижана мына жақта салтанат, Айжан айтып жатсыздар ғой, жас қыздар сіздерге әлі ерте деген сияқты. Адам маңдайына жазған тағдырдан алыс кете алмайды. Маңдайға не жазды, біз соны көреміз. Это во-первых. Сосын Балауса ханым мынандай ғой, енді 30 жастағы жаңа тәтешкаларымыз сөйлеп жатыр ғой. Сіздер сияқты карьера деп карьерге енді жолығуымыз керек па деген сіздерге бір сұрақ. И одан кейін жас деп екінші рет тиіспесеңіздер деген сіздерге бір талап қойғым келіп тұр. Әрбір адам қанша жаста болсын, қай уақытта болсын, өзін бақытын тауып, бақытты болып кетуге лайықты. Сондықтан да жастарға тиіспесеңіздер. Сосын Мөлдір өте әдемі қыз екенсіз, мүлдем 22 жасқа ұқсамайсыз, бір 18 жастағы жап-жас қыз сияқтысыз. Сізге мынандай бір сұрақ қойғым келіп тұр да. Сіз қызыңызға әкелік махаббатты Диас бере алады деп үміттене аласыз ба? Білмеймін, оны көре жатармыз енді. Яғни қорықпайсыз, иә? Иә. Бәлкім шымылдықты ашып алсақ. Шымылдығы ашылсын. Жанымды тербеші, need you baby, қасымнан кетпеші, love you baby, сөзіме тек сенші. I love you baby, барымсың берілген, I need you baby, бұл
болшы тек мен I love you baby let me love you baby. Шымылдық ашылды. Диас, әсеріңіз? Әсерім керемет. Әдемі қыз екен. Әдемі қыз. Иә. Алдында айтып кеттім ғой, мен күзде бір көңіл күйім болмай жүр деп. Сол бұлтты күндерде ашылған бір күн секілді болып отырған секілді ше. Бір шабыт беретін қыз секілді. Осыған. Нағыз музаңыз болатын сияқты ма? Жәнібек? Мөлдір, қош келдіңіз. Мұндамыз Мөлдір. Өте әдемі сымбатты қыз екен. Негізі енді қазақтан да әдемі сөз бар ғой. Тырнақ ұзын қыз мұрын таза болады деп андай. Неңіз күшті екен негізі. Енді Мөлдір қараңыз, сіз бағана айтып Қатысушылар, жатырсыз. соңғы рет ескертемін. Жақсы. Жоқ, күшті екен де. Үп-үлкен ер азаматсыздар. Не айтып отырсыздар? Өздеріңіздің ұяттарыңызды өздеріңіз шашпай-ақ қойыңыздар. Шектен шығып бара жатсыздар. Әркім өзін қалай басын тіке ұстап жүрсін, ауыздарыңызға ие болыңыздар. Ернар. Иә, Балшыхан мақсат па? Саламатсыз ба тағы да? Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Енді жаңа муза деп жатырмыз, шабыт келеді деп жатырмыз енді. Осы орайда бір Диас бауырымыз енді өзі суырып салма ақын ғой негізі. Осы жерде бір бойжеткеннің жүзіне қарап тұрып, жақсы бір шабыт келетін бір сөздермен, бір демеп, жебеп жіберсеңіз, нұр үстіне нұр болар еді деп қоямын негізі. Бір шумақ. Жоқ, Ернар, мен ондай суырып салма емеспін мен. Сен жазып ақынсың. Мен жазып ақын. Бізде дәл қазір жарнама, жігіттер сөздеріңізді бөлейін. Мүмкін дайындалып алады, содан кейін